Біріккен Араб әмірліктеріндегі мына фермада әр түйе күн сайын 8 келі тезек тастайды. Жануардың жапасы қазір қалдық емес, пайдаға асатын өнімге айналды. Мыңдаған тонна тезек цемент өндірісінде қолданылып жүр. Қалдықтарды өңдеу агенттігі бұл идеяны алғаш ұсынғанда көп адам күліп қана қойған. Бірақ түрлі сынақтан соң 2 тонна түйе жапасы 1 тонна көмірді алмастыра алатыны анықталған. Араб әмірліктерінде мұнай табылмай тұрып, ата-әжемізден бұрындары энергия бөлетін әлдебір тезек жаққандарын еститінбіз. Тамақ істеуге, жылынуға соны қолданған екен. Бірақ бір күні түйенің тезегін цемент зауытында қолданамыз деп ойлаған демеспін. Үкімет тапсырмасы бойынша фермерлер мал тезегін арнайы орындарға келіп тастайды. Артынша оны көмірмен араластырып, отынға айналдырады. Қытай мен ақшта сиыр тезегі отын ретінде қолданылып жүр, бірақ түйенің тезегі де сирек болғанымен таптырмас қуатты отын. Рас Аль-Хайма корольдіктегі жеті әмірліктің бірі. Мұндағы 9000 түйе сүт өндірісіне, бәйге мен сұлулық байқауларына қатса, төркешті жануар енді цемент өндіруге де септеспек. Мәншүк Асаутай, Аян Қалмұрат, Азат Ньюс.